Түркістан қаласы күн сайын көркейіп, абаттанып келеді. Шаһарда көкпен таласқан ғимараттар бой түзеп, жаңадан нысандар салынып, жол жөндеу жұмыстары кеңінен жүргізілуде. Бұл қыстың суығына, жаздың аптап ыстығына қарамай еңбек ететін мәртебелі мамандық иелері, құрылысшылардың абыройлы еңбектерінің нәтижесі. Тамыз айының 2-ші жексенбісі құрылысшылардың кәсіби мерекесі. Өткен аптада осы айтулы күн қарсаңында қала әкімдігінде салтанатты жиын болып өтті. Оған құрыш білекпен кәсіп иелерінің бірнеше буын өкілдері жиналды. Өңір басшысы Әліпбек Өсербаев сала ардагерлерін үздік құрылысшыларды кәсіби мерекелермен құттықтады. Өз сөзінде қала әкімі құрылысшыларды атқарып отырған жұмыстарының мәні зор екеніне тоқтала келе, құрылыс қарқынының артуы алдымен ел экономикасына, халықтың әлеуметтік жағдайына тікелей байланысты екендігін атап өтті. Бұқарада айтқан қала бір жағы жаңадан дамыған кәдімгі осы қазіргі заман талабына сәйкес салынған қала бір жағын дамыған екінші жағында сол бұрынғы кезіндегі тарихи мәдени есті сақтап қалған. Мен бізде де сондай болуға тиіс, мен сондықтан Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің айналасындағы бұрынғы сол кварталдардың бәрін қайтадан қалпына келтіріп, сол кездегі мекенжайын тарихи мәдени орта ғасырдағы кейпіне келбетіне келтіруге тиіспіз. Соған сәйкес Түркістанның қаласы орталығы негізі орысша айтады ғой, административный деловой центр дейді, іскерлік орталық. Яғни осы акиматтамасы соған қатысты бүкіл мысалы мекемелердің бәрі қаланың шыға бері жағында оң жағына орналасуға тиіс. Орда 60 гектардай жер бөлінген, одан бөлек 97 гектар мынау айналмалы жолдың арғы бетінде өздеріңіз көріп кәсіп көріп отырған шығарсыздар. Сол жерде 4 үй салынып жатыр. Қазір міне тағы да 8 үйдің құрылысы басталып жатыр. 10 үйдің өзі бір мөлтек аудан болып саналды. Сол жерде 600 үй тартамыз кейін 742 пәтер болатын болса 742 семья отбасы. 742 отбасы дегеніміз бір ауыл округіміз былайша айтқанда. Орада біз 100 үй салайын деп Түркістанда біз жатқан мынау үлкейтіп қазір Түркістанда 28 мың 30 мың отардар үй болатын болса, біз тағы да сондай үй салып кете бермеуіміз керек. Қалаға айналдырамыз десек жайылып кетпей, жаңағы осындай зәулім қазіргі заман талабына сәйкес үйлер салынып жүр. Жаңа айтып отырмын, Түркістанға мінекей қоныстанам деген адамдардың легі өте үлкен. Құттықтау сөзден кейін шаһар басшысы құрылыс саласында абыроймен еңбек етіп
белсенділік танытып жүрген бірқатар құрушыларды сала ардагерлерін марапаттады. Олжас Тілеусұлы, Тұран Түркістан. Оныксымен 14-ші тамыз аралығында Түркістан су спорт кешенінде суға жүзуден ашық турнир болып өтті. Турнирді Әбдісалам Нұрмақанов атындағы Олимпиада резервінің мамандандырылған балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің директоры Ерғанат Тәңірбергенов сөз сөйлеп ашып, спортшыларға сәттілік тіледі. Спорт күніне арналған Түркістанда су алғаш рет суға жүзуден жарыс болып жатыр. Оған 86 спортшы қатысып жатыр. Жүзудің 4 әдісінен олар сынға түсіп жатыр. Брас, баттерфлей, еркін жүзу әдісі және комплексті жаттығу деп атады. Құдай қаласа осы жерде қатысқан спортшылар, жарысқа қатысқан спортшыларымыз үлкен белестерді бағындырады деп біз сенеміз. Олимпиада шыңын әлем біріншіліктерінде топ жарады деп біз үміт артамыз осы жерде сынға қатысқан спортшыларымызға. Сіздерді барша спортшыларды спорт күні мерекесімен құттықтаймыз. Осы жарыс болып отырған біздің қатысушы олимпиадаға болайын. Енді не деймін, половина қатысушы, половина келіңіз, спортпен айналысыңыз. Не дейміз, половина қазақстанда мықты бола берсін. Енді біздің олимпиада болған не қатысушыларға балет тілейміз. Жалпы қатысқаныма 2 жыл болды. Сол 2 жылдың арасында уже КМС-ке жетіп отырмын. Енді менің үмітім, мен келешекте планым бар, план не? Енді олимпиадаға шығу, Қазақстан туын намысы көтеріп, енді біздің паралимпиет, сосын Қазақстан не авторитетін көтерейік деген осы. Жастардың су спортына деген ынтасын арттыру, салауатты өмір салтына баулу, үздік спортшыларды анықтау мақсатында өткен бұл додаға облыстың аудандары мен қалаларының спортшылар қатысты. Сайысқа Тәжіқұлов төрелік етті. Спорт күніне және Түркістан қаласының кубогы үшін өткен бұл додаға қатысушылар 3 жас категориясы бойынша бақтарын сынады. Олжас Тілеусұлы, Тұран Түркістан. Осы аптада қала әкімдігі мен тәртіп сақшылары ұйымдастырған түнгі рейд барысында жүргізушілердің жолда жүру ережелерін өрескел бұзған біраз жағдайлар анықталды. Бұл жедел алдын алу шарасының мақсаты түнгі құқық бұзушылықтарға тосқауыл қою, осал тұстарды анықтау және оларды алдағы уақытта болдырмау болып табылады.
Арты апатқа әкеп соғатын мұндай қылмысқа жол бермегендердің үстінен жол жүру ережесін бұзған үшін әкімшілік хаттама толтырылды. Мас күйінде көлік жүргізген жүргізушілерге қатысты материалдар тиісті шара қолдану үшін сот органдарына жіберілді. Олжас Тілесұлы, Әбубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан. Базар маңындағы тазалық талап деңгейінде емес, кеше қала әкімінің орынбасары Дәурен Тәңірбергенов бастаған құрамда тұрғын үй коммуналдық мекеме қызметкерлері және тәртіп сақшылары бар топ Қуаныш базары маңынан тазалық жағдайын тексеруге рейд жүргізді. Базар маңында төгілген тұрмыстық қалдықтар мен күл қоқыстар тиісті адамдардың тазалыққа жүрдім бардым қараулардың қалыпты жағдайға айналдырғанын байқатты. Рейд барысында тоғыз тоғыз жатқандар да кездесті. Тіпті кейбірі кәсіпкерлердің тұрмыстық қалдықты мемлекет тастауда кәдімгі дағдыға айналған сияқты. Абай шарттасам ба? Осы қаптан әкеп. Жоқ, бүгін. Кесім шартты тұрғасына долларға шығарма. Жалпы Түркістан қаласында тазалықты қамтамасыз ету бойынша іс-шара түзілген, сол іс-шараға сәйкес бүгінгі мынау қаладағы басты-басты көшелердің бойында рейдтік шара өткізіліп жатыр. Бұл рейдтік шараға қаладағы жергілікті полиция мекеменің қызметкерлері және де қаланың тазалық саласына қатысты жауапты мамандармен қала әкімінің орынбасары Тәңірберген Дәурен қатысуымен бүгін іс-шара рейд жасалып жатыр. Мына рейд іс-шара барысында мынау базар аумағындағы Тәуекел даңғылының бойында көше бойына ретсіз күл қоқыс тастайтын азаматтарды ұстап, ол кісілерге арнайы айыппұлдар салынып, хаттамалар толтырылып жатыр. Жалпы қала халқына айтарымыз, мынау қаламызды таза ұстау мақсатында көше бойларына кез келген жерлерге ретсіз күл қоқыс тастауларды жалпы доғаруымыз қажет. Бұл қаланың тазалығын әрбір азамат қала тұрғыны сақтауға міндетті деп есептеймін. Жалпы бұл рейдтік іс-шара аптасына күнделікті десек те болады. Күнделікті рейд бойынша іс-шара жұмыс жүргізілетін болады алдағы уақытта. Бұл күнделікті апта сайын, ай сайын онымен шектелмейміз. Аптасына екі рет, үш рет осындай рейдтік іс-шаралар өткізіп тұруға бүгінгі қызметкерлеріме осы жергілікті полиция қызметкерлері тарапынан күнделікті қадағаланып, осы басты көшелердің бойында тазалықты қадағалау мақсатында жұмыс жүргізілетін болады. Рейд барысында көптеген кемшіліктер көзге бой ұрды. Қаншама рет санитарлық тазалық шаралары өтсе де, белгіленген орындарға төкпей, базар маңына қоқыстарын аударып жүре беретіндерге қатаң ескертулер жасалынып, әкімшілік хаттама толтырылды. Мұндай рейдтер алдағы күндерде жалғаса бермек.
Олжас Слислоев, Экран Нарбайұлы, Тұран Түркістан.